Жыл сайын маусым айында Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекет басшылары бас қосатын дәстүр қалыптасқан ілгеріде. Былтыр 15 маусымда ұйымның 10 жылдығы құрметіне Астанада мерейтойлық саммит өтсе, биылғы отырыс соңғы бір жылда төрағалық қызметті атқарған Қытайда болды. Ел астанасы Бейжіңдегі саммитке Қазақ, Қытай, Ресей, Қырғыз, Тәжік, Өзбек президенті қатысты. Ал Иран, Үндістан, Пәкістан, Ауғанстан басшылары бақылаушы ретінде, қонақ ретінде шақырылды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне барған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев алдымен Қытай Халық Республикасына ресми сапар жасап, елдің лауазымды тұлғаларымен кездесті. 2000 жылдан бері Қазақстан президенті мен Қытай Халық Республикасының төрағасы 26 рет сұхбат құрыпты, оның 13-і ресми сапар аясында болған. Жүздесудің жиілігіне қарап, Қазақ-Қытай қатынасының қарқын алып келе жатқанын аңғаруға болады. Осы жолғы келіссөздерден кейін екі ел жетекшілері бірлескен декларацияға қол қойды. Сондай Қазақ-Қытай іскерлік кеңесін құру жөнінде меморандум мен мемлекеттік шекара арқылы өткізу бекеттері туралы келісім құжаты қабылданды. Жылдан бері Қазақ-Қытай басшылары 26 рет кездесті. Соның 13 ресми сапар. Жүздесудің жиілігіне қарап, екі ел қатынасының қаншалықты қабыса түскенін аңғару қиын емес. Саяси жүйесі социалистік елдің сыртқы бағытында байланыстардың осыншалық жиілігі сирек кездеседі. Өйткені Қытай сыртқы саясатқа байыппен өте сақ қарайды. Осы елдің кедені келтірген мәліметке қарағанда арадағы алыс-беріс барыс-келіс ауқымы 25 миллиард долларға жетті. Шығыстағы ұлы көршімен сауда Ресеймен арадағы тауар айналымына теңесті. Біз қысқа мерзім ішінде ынтымақтастықтың орасан зор ара қашықтығын жүріп өттік. Сіздің арқаңызда соңғы 10 жылдықта екі елдің экономикалық және саяси өзара іс-қимылының барлық бағыттары бойынша таңданарлық серпіліс жасалды. Президент мырза, сіз біздің еліміздің бұрыннан бері келе жатқан үлкен досысыз. Екі жақты қарым-қатынастардың дамуына елеулі үлес қостыңыз. Сіздің ресми сапарыңыз біздің мемлекеттеріміз арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастардың орнағанына 20 жыл толуына орайлас келді. Мен бұл сапарыңыз стратегиялық серіктестіктің дамуы мен нығаюына қосымша қарқын беретініне сенімдімін. Қытай қуатты тұтынушы. Елде бір күнде 5 миллион баррель мұнай кәдеге жаратылады. Біздегі өндірілген қаралтының 20% құрлықтағы осы алпауытқа жөнелтіліп жатыр. Екі елді қабыстырып отырған шешуші сала әрине энергетика, бірақ мұнай табиғи газ өндіру саласындағы ынтымақтастықтың әлеуеті әлі толық пайдаланылып отырған жоқ. Біздің мүдде шикізатты саудалаудан бөлек Қытайдың мұнай-газ саласындағы алпауыттарының технологиясын әкелу, шығыс инвесторларын индустрия, өнеркәсіп жабдықтарын тасымалдау, жаңа технологияны кіріктіру, көлік-логистикалық жобаларға көптеп тарту керек. Алматы менен Астананың ортасындағы жаңа автобан салу мәселесі және тез жүретін пойыз мәселесін көтеріп отырмыз. Ол болашақтың шаруасы. Қазір машина құрылым жағынан, жаңа технология жағынан, жоғарғы технология мәселесінен, соның кейін мұнай газға керекті заттарды шығару, бөлшектерін шығару мәселесін, зауыттар салу мәселесін қарап жатырмыз. Бұл біздің индустриялық бағдарламамызға өте үлкен көмек болып табылады. 2020 жылға қарай Қазақ-Қытай арасындағы тауар айналымы 40 миллиард долларға теңеседі. Өйткені іргелес жатқан жұртты жаңа бағыт байланыстырады. Көрші темір жолын Қорғасқа кеп қосқанда арада жолаушы жүк тасымалы еселеп өседі. Сөйтіп, Жібек жолының бойымен Қытай тауарын батысқа, батыс тауарын Азияға бағыттайды. Әріптестікті тереңдете түсетін жаңа құжат екі елдің мемлекет басшылары осы жолы қол қойған бірлескен декларация. Мемлекеттік шекарадағы өткізу бекеттері туралы жаңа келісімді сол қатынас тасымал мәселесін реттейді. Ал кәсіпкерлер Қазақ-Қытай іскерлік кеңесін құру жөнінде уағдаласты, меморандум бекітті. Президенттің Бейжің сапарында қол жеткен ірі келісім Қытайдың Эксимбанкі Атырау мұнай өңдеу зауытына 1 миллиард доллардан астам қаржы құятын болды. Өте үлкен жобалар бар болады. Ол жобалардың ішіндегі көпшілігі мынау мұнайды өңдеу мәселесі, мұнайды өңдеп көп тауарлар шығару мәселесі Батыс Қазақстанда. Шымкент мұнай өңдеу зауытының реконструкциясы, жаңадан Батыс Қазақстаннан Шымкентке дейін газ құбыры салынып жатыр, ендігі жылы іске қосылады. Сонда біз газдан бүкіл оңтүстік өңірімізді тәуелсіз жасаймыз. Биыл Қытайдың басшылығы өзгереді. Бұл саясат сахнасындағы елеулі оқиғалардың бірі. Дегенмен елде жалпыға ортақ сайлау өтпейді. Осы күзде Қытай Коммунистік партиясы орталық комитетінің құрылтайы шақырылып, онда жаңа бас хатшының есімі белгілі болады. Әуелден ақ бұл қызметке 59 жастағы Си Цзиньпиннің тағайындалатын түрі бар. Атау сұратын жақ жақындаған кезде елде осы саяси қайраткердің тұлғасына қызығушылық артты. Худзинтау отырысында көршімен әріптестік стратегиялық мазмұн алды.
ғұлама Конфуцийдің ілімінен рухани аз қалған ұлы елдің кіші пейіл төрағасының тұсында елге 10 миллиард доллардан артық инвестиция келген. Қазіргі төрағаның саясатын 5-ші буын басшылары жалғастырса, ол қазақ мүддесіне қайшы келмесе, өйткені орта жолда қалдыруға болмайтын ортақ жобалар бар. Кейбір мықты сарапшылардың болжамына қарағанда, дәл осы Син Цзиньпин билік басына келгенде Қытай әлемдегі ең мықты держава ретінде танылады. Бірақ көптің көкейінде жүргені Қытайдың әлемдік және аймақтағы ойыншылармен қарым-қатынасы қалай өрбиді деген сауал. Бұл біздің ең алғашқы кездесуіміз. Сізді көргеніме қуаныштымын. Қазақстан Орта Азиядағы көшбасшы ел. Біз өзара қарым-қатынасты дамытуға мүдделіміз. Бейжіңге кезекті сапарында Нұрсұлтан Назарбаев Қытайдың мемлекеттік кеңес премьері Вин Цзябао мен әлемдік мұнай саласындағы Алпауыт CNPC компаниясының директорлар кеңесінің төрағасымен кездесті. Қытайдан Қазақстанға келген алғашқы инвестордың бірі осы ұлттық мұнай-газ корпорациясы. Ақтөбе мұнай-газда қомақты үлесі бар. Әлемнің 129 елінде сауда жасап отырған 6 президент индустриалды жобаларға қатысуға шақырды. Қытай Қазақстанды ұзақ мерзімді стратегиялық әріптес санайды. Бұған екі ел басшыларының кездесуінде қол жеткен келісімдер дәлел. Даму қарқыны әлемді алаңдата бастаған айдаһарлар ерінің көп кешікпей ғаламдық экономиканың негізгі қозғаушы күшіне айналатынына күмән жоқ. Сондықтан әріптестікке алдымен біз мүдделіміз. Бірақ мақсат сол әріптестіктің бағытын шикізат тасымалымен шектеп қалмай, байыппен бүгінгі өнеркәсібін дамытуға бұрудың маңызы зор. Өйткені ұлы елден үйренеріміз көп. Жәнегүл төлеміз Мұрат Бәйгереев, Ерболат Мешітбай, президент Теле радио кешенінің көмегімен бірге апта кезеді.